Бәйтерек ауданына қарасты Еркіндік ауылындамыз. Мұндағы тұрғындар мал шаруашылығымен айналысады. Жалпы өткен қыс қаһарлы болмағанымен, Қарағанды облысындағы күллі ауылдағы ағайын үшін өзінің ауыртпалығы болды. Яғни мал азығы таусылып, төрт түлік қыстан қысылып шықты. Осы олқылықты болдырмау үшін Еркіндік ауылындағы 78 жастағы тұрғыны іске кірісіп кетті. Ол өзінің бірнеше жылдық тракторын тізгіндеп, қырдаласында еңбек етіп жүр. Қайролла Адамьянов таңмен таласа шабындыққа қарай асығады. Орағын сайлап күнделікті жұмысына кіріседі. Оның айтуынша, қыстан қысылмай шығу үшін қор жинауды қазірден бастау керек. Былтыр жайылымда шөп аз болса, биыл бітік шыққан. Алайда толассыз жаңбыр жұмыс өнімділігіне кедергі келтірмей қойған жоқ. Дегенмен қазір шөптің шығымы жақсы. Егер 2-3 күннің ішінде жинап алмаса, құнары азайып кетуі мүмкін, дейді ол. Көріп отырсыз ғой мынаны. Мынаны адам жейтін шөп мынау. Дейтін малға қимайсыз мынаны. Мына шабылған шөбіңіз 4-5 күн жатық болса қуарып кетеді. Мұны 2 күннен кейін, мынау қазір мына шабылған шөпті 2-2,5 күннен кейін жинау керек. Оны көктей жинасаңыз арасы базданып көгеріп кетеді. Оны малдан отравление болады мал. Қазақта сөз бар ғой, шабан үйрек бұрын ұшады дейді. Өзі қолда бала ғана. Жұмыскерлер шамалы, және әкелген адамы өзі шаппайды. Сонан кейін ертерек айтыру қамдана берейік, қыстың қамы ғой деп. Әкім айтатын, ерте барсаң орын бар деп. Осын қимылдап жатырмыз. Шөп, мұра шөпке жемін керек жоқ. Қайролла Зиянатұлы биылдыққа 20 тонна шөп шауып үлгерген. Аңқаны кептірген аптап ыстыққа қарамайды. Қария үшін шынжыр табанды техниканың шаңын жұтып еңбек ету жан рахаты. Мен балам айтады, шөп шаппа дейді. Мынау таза ауада жүрген мынау бар ғой, бір былайша айтқанда бір демалыста жүрген адам дейсің. Мына ауаның мына жұтқан мына шөптен бөлінген газ, жұтқан ауаңыздың өзі таза, сізге ем. Және адам қимылдаса соғұрлым, қимылдаса соғұрлым адам нете қоймайды, кәрілікке беріле қоймайды. Және маған қарап тұрған жоқ қой, оны айтады бала, шөп шаппа деп, шаппаңыз, өзіміз шабамыз деп, елден ұят деп. Бірақ істеп қалған нәрсе, үйреніп қалған нәрсе ыстық болып тұрады көзіңе. Мынандай табиғат, мынандай жағдайда үйде қымыз ішіп, ет жеп босқа жатқан дұрыс болмайды ғой, сотқа көріп. Ол кез келген техниканы өзі жөндейді. Трактордың жарылған алып дөңгелегін ешкімнің көмегінсіз ауыстыра береді. Керек жарағы сақадай сай. Ауласында тұрған мына қоймалар сайманға толы. Мұның бәрін 30 жылдан бері ерінбей жинап келеді. Керек тастық ауырлық жоқ дейді ғой қазақ. Бірдеме болса бірдеме керек. Бізге керек жоқ, үйіміздің де саймандары бар. Қазір сатып бердік. Келіп кейбіреулер сұраса, соған береміз. Енді оған мынаған сен бәлен деп бағасын айтпаймыз. Берсе берді, бермесе Алланың ырзалығы үшін береміз. Бірақ жан сақтау үшін бәрі керек. Бар ғой, мақал бар ғой. Егер де түссік өмірің болса, кештік мал жина дейді қазақ. Кейіпкеріміздің қолында аталарынан бері сақталып келе жатқан көрік бар. Ұстаз зергерлердің құралы дейсіз бе, бәрі де осы жерден табылады. Ақсақал әрбірінің өзіндік энергиясын сезінетінін айтады. Әлі есімде бір Әутебай деген кісі, Сафия деген әйелі бар, бала тұрмай қойған. Содан әкем енді баяғыда ертеде Загаскот дейді, мал дайындайтын еді, сонда стоп-офс деді. Сонда көргі салған, сол көргі көтінегеннен кейін бала көтеріп, атын Байраш қойып, қазір ол әлі тірі. Әлі есімде Ағыбай деген бір кісі көз ауырып, қайдан білейін, ол кісінің көзін үріп жазды. Ақ түскен көл. Еліміздегі ең үлкен тарихы 100 жылдан асатын самауырының бірі де осы үйде тұр. Көне жәдігер ертеде арқада тұрған ауқатты адамнан қалған екен. Жезден жасалған ыдыстың биіктігі 1 метр, сыйымдылығы 40 литр. Оны ауыл тұрғындары тойдымалақ пен аста пайдаланады. 22-23 жыл бұрын бір нағашыларым келген. Солар енді несін жасырайын, жағдайлар сонша не болған ғой, төменде болған екен. Сосын менен қарызға соғым сұрады. Ақша алуға мал сұрады. Содан бір бие, бір өгіз бердім. Қарызға. Содан қойш қайтыра алмады ғой. Оны не істейсің? Содан айтыр енді. Мынау көненің көзеді деп әкеп берді. Осыны алдым. Маған айтқаны қарекерің бір байынікі деді. Бұл кісіні жақсылап тұрып ағаш толтырып салсаңыз 2-3 еткенде қайнайды. Сосын соған ағызып алады да құя береді шетінен. О, маған айтпақты, маған сат деп маған. Мен оны неге сатамын? Мен оған қарап тұрған жоқпын ғой. Қайролла Адамьяновтың 4 баласы сан салада қызмет етеді. Қазыналы қарт перзенттерінен тараған 21 немере мен 4 шөберені еңбекке баулып тәрбиелеп отыр.